Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей, сурд аудармашы Самал Нұрымова. Оңтүстік Кореяда өтетін Олимпиада ойындарына спортшыларымыз сақадай сай. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы үкімет отырысында осылай деп мәлімдеді. Министрдің айтуынша, қазақстандық спортшылар жақсы нәтиже көрсететіндеріне сенімді, көңіл күйлерде тамаша. Ал басты үміт Юлия Галышева, Алексей Полторанин, Дмитрий Рейхард, Денис Тенсенді отандасымызға артылып отыр. Сондай-ақ 2020 жылы Токиода өтетін Жаздық Олимпиадаға қатысуға үміткер 24 қазақстандық арнайы стипендияға ие болды. Бұл тізімге кірген спортшыларымыз биылдан бастап ай сайын Халықаралық Олимпиада комитетінен қосымша қар жауып тұрады. Екі жылдан кейін болатын дүбірлі додаға қазірдің өзінде дайындық қызу жүріп жатыр, дейді министр. 9 өңірде және Астана Алматы қалаларында олимпиадалық ойындарға қатысуға барлық үміткер спортшылар жергілікті атқарушы органдар есебінен оқу-жаттығу жиындарымен және стипендиямен қосымша қамтамасыз етілген. Біздің спортшылары әр жеңісі жоғары спорттық жеңістік қана емес, сонымен қатар біздің еліміздің жоғары экономикалық, әлеуметтік және мәдени деңгейінің дәлелі екенін түсінеміз. Ішкі табыстың 8% көлік секторының үлесінде. Бұл туралы бүгін көлік логистикалық инфрақұрылымының тиімділігін арттыру жөніндегі республикалық кеңесте айтылды. Қазір еліміздің транспорттық логистикалық әлеуетін арттыру мақсатында нақты бірнеше ауқымды жобалар жүзеге асты. Басты мақсат Қазақстан өзінің көлік дәлізі арқылы еселеп табыс табу. Атқарылған жұмыс нәтижесінде соңғы 10 жылда осы бағытқа жұмсалған инвестиция көлемі 30 миллиард долларға жетті. 2000 шақырымнан астам темір жол салынды. Автомобиль жолдарының 6,5 шақырымға жуығы қайта жөнделді. Республикалық кеңестің жұмысы премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Маминнің төрағалығымен өтті. Алдағы жылдарға нақты міндеттер жүктелді. 2025 жылға қарай 5000 шақырым жолды жөндеп, іске қосу жоспарланды. Мұнымен қоса темір жол арқылы Еуропаға дейін тауар жеткізу көлемін ұлғайту бойынша да нақты іс-шаралар бекітілді. Қазақстан темір жол компаниясының алдында тұрған басты міндеттің бірі экспорттық тауар тасымал үшін барлық жағдайды жасау. Қолдан вагон тапшылығын туындатуға жол бермеу. Қойылған тапсырма бойынша елдер арқылы 2020 жылға дейін тасымалданатын контейнерлер санын 2 миллионға жеткіземіз. Бұл 5 миллиард доллар табыс табуға мүмкіндік береді. Алғаш рет Ақтөбеге жанармайсыз жүретін автокөлік әкелінді. Машина электр қуатымен қозғалады. Ең бастысы қоршаған ортаға залалы аз, адам өміріне де қауіпсіз. Жоғары технологияға иек артқан автокөліктің өзге де ерекшеліктері туралы әріптесім Райгүл Еншібай айтады. Электр қуат арқылы жүретін алғашқы темір тұлпардың иесі Николай Выходец. Су жаңа көлік Германияда жасалған. Шыны керек, бұл көлікті Германиядан алдыртуым үшін біраз еңбектендім, қаржы жұмсадым. Көліктің сертификатын алып, құжаттарын реттеп, әрі дабыл жүйесін орнату үшін бірнеше ай уақыт кетті. Шетелде мұндай көлікті алудың әуре сарсаңы көп. Ол үкіметтік деңгейде реттелетін шаруа екен. Жанармайсы жүретін көліктің елді таңырқатқан ерекшеліктері көп. Біріншіден ауаны ластамайды, екіншіден ақылды технология. Яғни жүріп келе жатқанда жаяу жүргіншіні алыстан сезеді, тоқтайды. Оған қоса көлікті тұраққа қою үшін жүргізушінің рөлде отыруы міндеттемес. Дыбыссыз қозғалады, ең бастысы жанармайға жұмсайтын қаржыны 3 есеге дейін үнемдеуге болады. Знаете, когда я сел в эту машину, да, в электромобиль, во-первых, звука нету, шума никакого нету, да. Электромобильге алғаш отырғанда оның дыбыссыз қозғалғаны мені таң қалдырды. Күшеніп оталып жататын күнделікті көлігімнен салыстыра алмаймын әрине. Түтін шығарып бара жатқан өзге көліктерге басқаша көзбен қарайтын болдым. Әлбетте, дәстүрлі жанармаймен жүретін көлік өндірісінде бәрі де айқын. Мұндай көліктер сұранысқа ие, халыққа қажет, тіпті ешқандай қиындық жоқ оны алуда. Ал тоқпен жүретінше, әзірге біздің өңірімізде, тіпті елімізде электрлік инфрақұрылым тиісті деңгейде дамымаған. Сондықтан жанармайсыз жүретін көлікті сатып алатын иесі оны осындай қуаттағыш көзі бар қондырғыны бірге сатып алуға мәжбүр. Еліміз 2014 жылдан бастап электромобиль өндірісін қолға алды. Қазір бейресми мәліметтерге қарағанда республикадағы эко көліктердің саны небәрі 200-ден асып жығылады. Райгүл Еншібай, Самат Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Қапшағай шағын және орта бизнес қанат жайып, өндірісі өркендеген қалаға айналды. Бұл туралы халыққа есеп берген шаһар басшысы Талғат Қайнарбеков айтты. Мұнда елімізді 30 озық мемлекеттің қатарына енгізуге арналған бағдарламалар табысты іске асып жатыр. Мәселен, баламалы қуат көзін өндіру, яғни күн, су, желден қуат алудың ең озық технологиялар орнатылуда. Ал ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруде де тұрақты өсім бар. Шаруашылықтар мен өндіріс орындары қала тұрғындарын азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыр. Сондай-ақ фермерлер мен кәсіпкерлер елдің басқа да аймақтары мен шетелдерге отандық өнімдерді экспортқа шығарады. Жалпы ауыл шаруашылығы өткен жылы 11,3 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Өсімдік және мал шаруашылығында өсім динамикасы сақталған 105%. 2017 жылы 12780 гектарға жерге ауыл шаруашылығының дақылдары егілді. Агробизнес 2020 бағдарламасы шеңберінде 2017 жылы мал шаруашылығын дамытуға 10.9 және өсімдік шаруашылығына 379.9 миллион теңге субсидияға берілді. Ақштың қаржы министрлігі Путин тізіміне Ресейдің 210 азаматын енгізді. Олардың 114-ті Кремль басшысының айналасындағы ірі шенеуніктер, 96-сы олигархтар. Сонымен қатар баяндамада бұл адамдардың президентпен қаншалықты байланысты екені, олардың коррупцияға қатыстылығы мен байлығы жайында да мәліметтер келтірілген. Көптен күткен тізім Конгресстің сыртқы істер, қаржы және банк қызметі палаталарында қаралғаннан кейін Ресей элитасына қарсы нақты шаралар қолданылуы мүмкін. Ал Ақ үйдің баспасөз хатшысы Хизер Науэрттің мәлімдеуінше, Трамп әкімшілігі Ресейдің әскери өнеркәсіптік кешеніне қарсы жаңа санкция жариялауды әзірге қажет деп таппаған. Дегенмен оның сөзінше Мәскеу тұрақсыздандыру мен арандату әрекеттерін тоқтатпаса, бұл мемлекетке жарияланған шектеу шаралары өз күшін жоймақ емес. Парижде Сена өзенінің деңгейі шегіне жетіп бірнеше қалаға қауіп төнді. Рейтер агенттігінің хабарлауынша су деңгейі 6 метрге жуықтап қалған. Бұған бірнеше күн қатарынан жауған жаңбыр себепші. Бүгін күн райы айтарлықтай қалыпқа келсе де синоптиктердің болжамы бойынша алдағы аптада тағы жаңбыр құйуы ықтимал. Апаттық жағдайға байланысты әйгілі Париж соборы Нотр-Дам-де-Пари, Орсе мұражайы және Эйфель мұнарасы ақпанның 5-ні дейін жабық болады. 1500 адам қауіпсіз жерлерге орналастырылды. Кейбір аудандарда жарық сөнген. Сонымен қатар пойыздары кешігіп, темір жолы қатынасы да тежелді. Ал ескерту сары түске дейін жетіп, тұрғындарға сақ болуға кеңес берілді. Айта кету керек, Парижде ең сұрапыл су апаты 1910 жылы болып, сол кезде Сена өзенінің деңгейі 8 метрден асып, мыңдаған адам үйлерін тастап кеткен еді. Еліміздің аналитикалық ұйымдары мен зерттеу институттары алғаш рет жаһандық форумға қатысты. Бүгін Астанада Қазақстандағы ақыл-ой орталықтарының рөлі атты конференция өтті. Жиында мемлекетіміздің саясаткерлері, экономистері, әлеуметтанушылары мен түрлі саладағы сарапшылары ақыл-ой орталықтарының жұмысы мен дамуына қатысты пікірлерін білдірді. Еуразиялық зерттеулер бағдарламасы жетекшісі Руслан Ізімовтің айтуынша, осындай орталықтар ішкі және сыртқы саясаттың қалыптасуына әсер етеді. Яғни олардың маңызын арттыру қажет. Жалпы бүгінде елімізде 30 шақты ақыл-ой орталығы бар. Келешекте олар бірлесіп жұмыс істемекші. Соған байланысты конференция соңында ұйымдар ынтымақтастық меморандумын бекітті. 6,5 мың, 7 мың институттың рейтингісін жасап, ішіндегі ең мықты институттарды анықтайды. Ал біздің қазіргі уақытта Қазақстан бірнеше институты сол рейтингқа енген, бірақ әлі жаңағы рейтингте деңгей әлі төмен. Соны біз сол рейтингтағы алғашқы орында тұрған елдердің тәжірибесін қарастыру жағы қаралды. Мемлекет басшысының жолдауы жастардың қоғамдық істерге еркін араласуына жол ашады. Бұл Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелерінің ортақ ойы. Олардың айтуынша, жолдауда жүктелген міндеттерді іске асыру үшін жастарды бір ауыздан атсалысу қажет. Яғни жоғары білім игерген жас мамандардың алдыңғы буын ағалардан үйренері көп. Ал уақыты келгенде өздеріне жүктелген міндеттерді толық орындауға теориялық және тәжірибелік жағынан дайын болады. Жалпы әлемде кадр даярлауда буынаралық сабақтастық ұстаным деген бар. Жастармен жұмыс істеуді өзіміздің басымдықтардың бірі ретінде қойып отырмыз. Жастар деген ең мынау озық ойлы қазіргі жастардың
ресурстары өте мол, және қазіргі жастардың білім алуы, және олардың өмірге мынау қоғамға араласуына барлық жағдайды жасау үшін біз олармен ақылдасуымыз керек, және кеңесіп, және соларға жол ашуға тиістіміз. Елбасының жақында жарыққа шыққан тәуелсіздік дәуірі кітабында еліміздің егемендік жолындағы еселі еңбегі жан-жақты баяндалған. Астанада өткен арнайы жиында осы кітаптағы Қазақстанның бейбітшілік қолдау миссиясына арналған тақырып талқыға түсті. Басқосуда мемлекетіміздің 26 жылдық тәуелсіздік дәуіріндегі ішкі және сыртқы сын-қатерлерді еңсеруге байланысты қабылданған шешімдердің мән-жайы айтылды. Қазақстанның бейбітшілікті қолдау миссиясы жолында жаппай қырып-жою мен ядролық қарудан бас тартуы, сыртқы саясаттағы бітімгершілік рөлі еліміздің аз уақытта жеткен зор жетістігі екенін баса айтты мамандар. Шамалы уақыттың ішінде тез арада біз шекараны делимитациялады. Демаркациялы, яғни осының арқасында біздің шекарамызға қол ұсық байтын жағдайды біз қалып бастырдық. Оның сұртына, яғни біз қалқаралық мәселелер бойынша Сирияға, және одан кейін Ресейге қатысты санкцияға, және Украинадағы жағдайға байланысты Қазақстан басшысы өзінің пікірін білдірді. Яғни біздің қазіргі кезеңдегі мақсатымыз халықаралық тұрақтылықты сақтау, қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Еліміздің 685 ескерткіші мен киелі мекені кітапқа енді. Бұл еңбектің негізгі авторы – халық. Біз тек солардың ауыздағысын жиыстырып, құраушымыз дейді өлкетанушы Берік Әбдіғалиұлы. Былтырдан бері республиканың әр қиырында этномәдени экспедициялар өтіп, қасиетті жерлері түгенделіп, тізімдер жасалды. Оны іріктеуге өңірлердегі арнайы комиссия күш салды. Соның нәтижесінде 185 қасиетті орын туралы үш тілде Қазақстанның жалпыұлттық қасиетті нысандары кітабы жарық көрді. Мұнымен қоса екі тілде Қазақстанның өңірлік қасиетті нысандары оқулығы шықты. Оған 500 нысан кіргізілген. Осы бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасады. Сондай-ақ тізімдегі ескерткіштердің әрбірі ғылыми тұрғыдан зерттеліп, тиісті деңгейде мәліметтер берілмек. Бұл тек қана тарихты немесе киелі жерлерді түгелдеп шығуымыз, сол арқылы ұлтты біріктіру, рухты ояту ең мастысы, тарихқа қызығушылықты ояту, толыққанды бір тұтас ұлттық сана сезімді қалыптастыру. Сондықтан бұл жобаның алдында үлкен сондай бір рухани, әлеуметтік, мәдени дейміз бе, саяси міндеттер тұр. Өнер және мәдениет саласында сыбайлас жемқорлыққа орын жоқ. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Маңғыстау облысы бойынша департаменті өңірлер ішінде тұңғыш рет осы тақырыпта акция өткізді. Шараның мақсаты өнер мен мәдениет саласына дендеп үлгерген сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу, оның алдын алу. Өңірде өнер және мәдениетте жүрген 2000-ға жуық қызметкер бар. Осы уақытқа дейін бұл салада сыбайлас жемқорлық фактілері тіркелмеген. Бүгінгі шараның ерекшелігі сыбайлас жемқорлыққа қарсы тақырыпта республика бойынша алғаш рет бүгін ақындар айтысын ұсынғалы отырмыз. Яғни айтыстың бір бөлшегі болса да республикамызға белгілі ақындарды шақырып, қазір сол тақырыпта айтыс өткіземіз. Сонымен қатар мынау оқу орындарының үздік ұжымдары, яғни театрландырылған қойылымдар арқылы халыққа сыбайлас жемқорлықтың түбі жақсылыққа апармайтындығын айтатын болады. Бүгін Жапонияда алғашқы робот-кафе бұқаралық ақпарат құралдары үшін өз есігін ашты. Онда баристаның орнына арнайы механикалық адам қызмет көрсетеді. Дәмхана қонақтары автоматтық машинадан алынған билеттегі кодты сканерлеп, оның көмегімен 320 йен немесе 3 доллар тұратын кофені сатып алады. Ал Савиер есімді робот бірден 5 шашке кофе дайындайды екен. Яғни бұрын осы мекемеде 4-5 қызметкер қажет болса, қазір олардың орнына бір робот қана жұмыс істеп жүр. Сондықтан кофе бағасы төмендеуі мүмкін. Және де мұндай роботтар тез қартайып жатқан Жапон қоғамында. Келешекте жұмысшылар тапшылығы мәселесін шешуге көмектеседі деген үміт бар. Және соңғы ақпар. Бокстан орта салмақтағы VBA, IBO, VBC және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварестің қарымта жекпе-жегі мамырдың 5-і күні өтетін болды. Бокс кешінің қай қалада өтетіні алдағы аптада анықталмақ. Бұл бәсекеде Головкин өзінің барлық чемпиондық белбеулерін, ал Альварес The Ring журналының чемпиондық белбеуін ортаға салады. Қазір екі тарап кездесуден түсетін қыруар қаражатты бөлісу жайын бекітіп,
құжаттарды саралауды. Өткен жылы Лас-Вегас шаршалаңында тең түскен Геннадий Головкин 25 миллион, ал мексикалық былғары қолғап шебері 35 миллион доллар таза табыс көрген еді. Әлемдік жангерлердің назарын аударған тарихи бокс кешін ұйымдастырушылар бұл жолы одан 3 есе көп пайда көруі мүмкін дейді мамандар. Әзірге осы, жаңалық күтіңіздер.